Алматыда өнеркәсіптік парктердің көптеп ашылуы шағын және орта бизнесті дамытуға мол мүмкіндік беріп отыр. Қазірдің өзінде шаһардың индустриалды аймағында 11 технопарк жұмыс істеп тұр. Кәсіпкерлерге жалпы аумағы 42 мың шаршы метр болатын үй-жай жалға беріледі. 8 жыл ішінде индустриалды аймақтағы компаниялар бюджетке 60 миллиард теңгеден астам салық төлеген. Бұл кәсіпорын Алатау индустриал паркінде орналасқан. Балалар ойын алаңы мен дене шынықтыру құралдарын шығарумен айналысады. Осыған дейін қала ішінде 2000-ға жуық спорт алаңын орнатыпты. Осы цехта 1,5 жыл болды жұмыс жасап атқанымызға. Мына жерде 1000 квадрат метр, осы жерде аренда төлейміз, жұмыс жасаймыз, бүкіл жағдай жасалған. Жалпы Алатау индустриал парк аумағында 7 кәсіпорын орналасқан. Оның ішінде айна жасайтын, жанар-жағармай бекетіне арналған құрылғылар мен жарнамалық тақтайшалар шығаратын 2 үлкен типография бар. Для нас хорошо, что Алматы финанс бағдарламасы арқылы 7 жылға 500 миллион теңге жеңілдетілген несие алдық. Осы арқылы шағын өнеркәсіптер паркін құрып отырмыз. Мұнда 50-ден аса адам жұмыс істейді. Сондай Алматы индустриалды аймағы да бізді қолдап отыр. Бұл аумақта кәсіпкерлер үй-жайды жеңілдікпен жалға алады. Әр шаршы метріне 1350 теңге төлейді. Кәсіпкерлер осындай аумақтарға орналасқаннан кейін олар бір-бірімен тәжірибе алмасу алуы мүмкін. Өнеркәсіптік парктерде кәсіпкерлер әртүрлі салаларда жұмыс жасай алады. Алматы индустриалды аймағында 3,5 мың адам жұмыспен қамтылған. Жыл соңына дейін 5 өнеркәсіптік паркты іске қосу жоспарланып отыр. Жазира Оразқызы, Айдана Қуантхан, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы.